Мемлекеттік бағдарлама аясында аудан орталығында жол құрылысы жүргізілуде. Осы мақсатқа 50 миллион теңге бөлініп, Тәуелсіздік және Әлия Молдағұлова көшелеріне асфальт төселген. Сондай-ақ Майшұқыр, Қараегін, Қорғалжын ауылдарының мектептерінде жөндеу жұмыстары басталды. Дағдарысқа қарсы шаралар аясында бөлінген қаржыға жаңа жұмыс орындары ашылып, өңірдің әлеуметтік дамуына қолдау көрсетілуде. Қорғалжын ауданы бойынша биыл 2020 жылы жұмыспен қамту жол картасы жобасы бойынша 5 жобаға 464 миллион теңге ақша бөлінді. Қазіргі таңда мердігерлермен шарттары, келісім шарттары жасалынған, жұмыстарын бастап отыр. Әрбір екі мектеп бар білім саласында. Алла жазса 25 тамыз күні жұмыстарын аяқтайды. Жұмыспен қамту жол картасы бойынша 117 адам жұмысқа тұрылу керек. Оның ішінде жұмыспен қамту орталығы арқылы жұмыссыздар арасында 60 адам жұмысқа тұрылды. Қазіргі таңда 103.4%-ға орындалып отыр. Мемлекеттік бағдарлама аясында жөндеу жұмыстары жасалып отырған білім беру мекемелерінің бірі Балауса балабақшасы. Нысанға 20 миллион теңгеге жуық қаржы бөлініпті. Қазіргі таңда жөндеу жұмыстары басталған. Құрылыс жұмыстарының сапасын мекеме ұжымы мен ата-аналар бірлесіп бақылауға алған. Балауса балабақшасы 1992 жылы салынған. Балабақшада 44 адам жұмыс жасайды. 140 балаға орын бар бізде. 100% бала мен қамтылған. 19 миллион 835 мың ақша бөлінген. Терезелерге ауыстыруға және пожарный выходы, содан кейін есіктерді ауыстыруға. 2020 жылы Қорғалжын ауданының 17 тұрғынына бизнес бастауға 200 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде мемлекеттік грант қаржысы ұсынылды. Қазіргі таңда онлайн оқу курстары басталған. Атаулы әлеуметтік көмек алатын және көпбалалы отбасыларға басымдық берілмек. Бағдарлама аясында кәсіп бастап, ісін дөңгелетіп отырған Салтанат Оралбекова 8 баланың анасы. Кәсіпкер оқу курсынан өтіп, өз ісін ашуға бел буған. Былтыр оқыдым. Майда оқыдым. Октябрьде 505 мың грант алдым. Салон ашуға тырнақ жасаймын, педикюр жасаймын, ламинирование ресниц, наращивание ресниц. Өзіме осымен айналысуға өзіме ұнайды. Нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған еңбек мемлекеттік бағдарламасы аясында кәсіп ашуға ниетті өңір тұрғындарына жеңілдетілген несие ұсынылады. Қазіргі таңда 21 адам бағдарлама аясында онлайн білім алуда. Ауғанбек Манарбекұлы, Ермек Махметов, Жамбыл Балтаев, Көкші ақпарат.